Медицина мамандары мен косметологтар пайдасы мен зыянын толук зерттеген карамайлы сабын халык арасында кең таанымал. Онун курамында хош истендиргеч пен боягыш жок таза табигый өнүм. Карамайлы сабын тер мен шаштагы кезигетин маселелерди шешүүдө белсене көмөктөшөт, аса кымбат эмес. Безил мен ушуктарды кетирет. Бет терисин карамайлы сабын мен жуу аркылуу тери тесигин нагайтып, ушуктар мен безилдерден тез арылууга көмөктөшөт. Тери аурулар мен күрөшөт. Экзема, дерматит жана себори сынды тери ауруларынын өршүн басат. Бул аурулар теринин тутастыгы мен кан айналымынын бузулуу мен көрүнөт. Әр сабын жаранын бетин инфекция түсүүдөн сактайт, терини калпына келтирет. Сонымен қатар қарамайлы сабыны тері аурулары кезінде адамды қышу мен тітіркенуден сақтайды. Қазақша контенттің дамуына үлес қосып арнаға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Қарамайлы сабыны тері ауруларына ғана емес, шаш күтіміне де өте пайдалы. Хайызғақтан арылам десеңіз, шашыңызды қарамайлы сабынмен жуып тұрыңыз. Шашыңызды жуған кезде сабын суды қолданбас бұрын, қарамайлы сабынды қолданыңыз. Қарамайлы сабын шашты жалтыратып, оның ұштанып түсуіне жол бермейді. Бас терісін қатайтып, шаштың өсіміне оң әсерін тигізеді. Қайын адам денсаулығына жақсы әсер ететін ерекше өсімдік. Оның бүршіктері мен шырын ұзық уақыттан бері дәрілік мақсатта қолданып келді. Әрі одан қағаз бен қарамай алынады. Қарамай косметологияда, медицинада және халықтық емде жиі қолданылады. Аяқ саңырау құлақтарын емдейді. Аяқтағы саңыру құлақтардан арылу үшін күнде қарамайлы сабынмен жуып, 10-15 минут оның көбігіне қою жеткілікті. 7-10 күннің ішінде күтілген нәтижені береді. Қарамайлы сабынның 90% жай сабыннан, 10% қайын қарамайынан тұрады. Қайын қарамайы терідегі сызаттардың болмауына, жарақаттардың жазылуына ықпал етіп, теріні күйік шалғанда да көмекке келеді. Беттегі қарадақтар мен безеулерден арылам десеңіз, тұрақты түрде қарамайлы сабынды қолданыңыз. Кейбір косметикалық бұйымдар сымбатты көрінуге жол ашқанмен, оларды сатып алуға кез келгеннің қалтасы көтере бермейді. Бірақ косметикалық бұйымдардан кем болмайтын әрі қол жетімді бағамен сатылатын қарамайлы сабын бар. Қазіргі таңда қарамайлы сабынға деген сұраныс күн сайын артуда. Себебі қарамайлы сабынға деген нәзік жандылардың қызығушылығы басым. Сабынды қолданудың екі тәсілі бар. Бірінші, сабын теріні тым қатты құрғатады. Сол себепті оны жиі қолданудың қажеті жоқ. Егер майлы бетті жуатын болсаңыз, онда күнде екі реттен артық қолданбаңыз. Егер бетіңіздегі безеулерден арылсаң, сабынды тек сақтану мақсатында кейде қолданып тұрған дұрыс. Косметологтар сабынмен жуанған соң теріні ылғалдандыратын крем жағуды ұсынады. Немесе миндаль майымен араластырып қолданса да болады. Екінші, қарамайлы сабынның құрамында хош иістендіргіш болмағандықтан ол шаш пен теріге ерекше әсер етеді. Және олар қайың шырынының иісіне тез үйренеді. Қарамайлы сабынның иісі жағымсыз келеді. Иістің жағымсыз келуі оның құрамындағы табиғи құрамдас бөліктердің басым болуында. Жағымсыз иістен құтылу үшін сабынды тұрақты пайдалану керек немесе сабын сауытқа салып қою керек. Қарамайлы сабынмен күнде екі рет бет қолыңызды жуса, тері қатайып, нәрленеді. Қарамайлы сабыннан ешқашанда аллергия болмайды. Бұл сабын кез келген тері түріне жағады. Әсіресе, құрғақ теріге өте пайдалы. Қарамайлы сабынды жаз мезгілінде сирек, ал қыс мезгілінде жиі қолдану керек. Себебі, сабын қысты күні теріні суық аяздан сақтайды. Жаз мезгілінде сирек қолданудың себебі аптап ыстықта тері майлы болады. Сондықтан да жаз күндері сабынды екі рет қана қолдану керек.